Елбасы жариялаған 5 реформаны жүзеге асыруға бағытталған 100 нақты қадамның әрқайсына жеке-жеке тоқталамыз. Екінші реформа заңның үстемдігін қамтамасыз ету. Ол туралы келесі қадамдарда нақты көрсетілген. 28-ші қадам полиция қызметкерлерінің іскерлігін арттыру үшін тестілеу және іскерлік қабілетіне қарай іріктеу жүйесін енгізу. 29-ші қадам құқық қорғау органдарының қызметкерлерін мемлекеттік қызмет жүйесіне қосу. 30-ші қадам есеп беруші полиция қызметін құру. Кейін олар жергілікті атқарушы органдарға және жергілікті қоғамдастыққа есеп беруге міндеттеледі. 31-ші қадам полицейлердің үстінен түскен арыз шағымдарды қарайтын қоғамдық кеңес құру. Этикалық нормаларды бұзуға жол бермеу. 32-ші қадам қылмыстық құқық бұзу картасы интернет порталын құру. Бұл қоғамға ішкі істер органдары жұмысының тиімділігін бақылауға көмектеседі. 33-ші қадам жазаға кесіліп сынақтан өту қызметіне тіркелген азаматтар үшін әлеуметтік оңалтудың тиімді жүйесін енгізу. 34-ші қадам мемлекет жекеменшік серіктестігін дамыту шеңберінде пенитенциарлық инфрақұрылымды жаңғырту.